Пио қайда екен? Пиоға байтейінші. Пио маған қаймағын берген ұнайды. Мен оған андай берем, маған қаймақ жасап берді. Пио, Пио оянбаса оятайын. Ой, Пио, сен не деген ұйықтап? Сағат не таңғы 8 болды ғой. Ой, кеше мен сағат 1-де жатқам. Түнгі ма? Иә. Мен саған күтеді. Ой, мына қақпас қайдан берген? Қандай қақпас, мен айтып дейсің ба? Жоқ, мына пауықты айтам. Ай. Мен ағаштың жеп. Көмектесем, Пио, көмектесем. Мә, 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 мә. Үйдім, мен екіге түйдім. Мен екіге түйдім. Мә, мә, Пио. Әдемі зат, бұны жейсің. Ой, жаным. Тамақ жеп алайын, сен қойма, Пио. Бар, бар, бар. Жей. Мен осы жақта саған ағаштың жеп беремін. Сен, Пио, сенде ағаш бей ма? Бар, жоқ. Мен саған күтет үйіңде күт. Мен саған бірдеңе подарок етемін. Подарокқа бірдеңе беремін саған. Берге. Үйіңді ұтшы, Пио. Үйіңді ұтшы, саған бірдеңе подарок етемін. Саған бірдеңе үйіңде. Үйіңді ұтшы, мен саған бірдеңе подарок етемін. Подарок? Иә. Жарайды. Қазір мен мына гүлдерді сындырып алайын. Бойды. Мен саған сен көзіңді жұмып отшы. Мен саған тез жүгіріп Мен келемін. емеспін. Сен үйіңе бай да, мен қалтама салып қоямын. Сен үйіңе бай да, көзіңді жұмып от. Үйіңдесің ба, Пио? Жоқ. Аяс. Даладамын. Мен саған подарок етпеймін. Жарайды, үйге бардым. Үйге кеш, өз үйіңе кеш. Мен саған нәрсе подарок етемін. Көзіңді жұмып, мен бұл қайтамын да. Көстім. Көзіңді аша бей. Көйдің ба, мен саған мә. Көп ағаш бейдім. Рахмет. Пио? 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 Ау. Сен бай ғой, иә? Сен маған не, сен маған не жасап үйретемін деп едің ғой айында? Не? Меч. Меч. А, меч жасап Әйтпесе мен ұялып ет. Сен бием алып қояды. Қазір тоқта, мен үйімді сәндеп алайын. Мә. Қоймай қойды ғой менің, Пио. Ана ағаштай, Пио, қоймай қойды мен. Рахмет сындырып бергеніңе. Қоймай қойды мен. Түк етпейді, қолымда мұрын жазылып кетеді. Қойым шыңқайды. Кеніме кикамен ем. Пио, маған жасап үйретші. Қазір күте тұр. Сызып көрсетші. О, менде ёбна, сен бағана стак деп айтып едің ғой. Енді менде ёбна 5 стак не, құм. Молодец. Сызып көрсетші, мен жасап алайын. Мен қазір тоқта, қолым жасап алайын. Күте тұршы. Бір минут. Ал, Пио, үйрет маған қалай меч жасауды. Неге? Даяға сызып көрсет. Не, қазір не, мына жерге бір палка қоясың, иә? Иә. Мына жерге бір палка қойдым деп ойла. Мына жерге екі дуб қоясың. Жай, жеңдім. Сенен қай шайын анандай 5 стагынан. Ей, сенде қалай үлкен сандық, менде бітей сандық. Сен саған жасап берейін ба? Жоқ, қайық емес. Аның сундығыма заттар толып кеткенде істей саламын. Менде меч бар. Жаңбыр жауып кетті. А, еме қаштым мен. Жақтаға түсемін. Жақтаға түсемін. Жақтаға түсемін, Пио. Тамақ айбап мен жақтаға түсемін. Тамақ айбайын мен, Пио. Шахтаға кеттім мен. Жерге жатамын, жерге. Жерде жатсаң маған әкел, мен саған нәрсе жасап үйретемін. Иә. Киімдерін. Пио, мен спектакль ұмытып кеттім. Жаңбырдай, жаңбыр, жаңбыр жауып отыр, жаңбыр. Мен жаңбыр, жаңбыр ұнамайды маған. Осы тауықтай, тауықтайды өлтірем. Мә. Мә. Си, тоқта, си, тоқта, сиыр. Пио, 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 пио. Ай, жаңбыр, жаңбыр, аяғым су қойды. Мен де. Пио, мен осындай там пісіп алайыншы. Осылай қажет маған. Пісесің бұны, пісесің да. Ей, маған швед жасауды үйретші. Қалай жасайды? Бері кел. Қара. Мына жерге палка қоясың, иә? Иә. Ал мына жерге не, Уголь. угольді қоясың. Жарайды, үйрендім. Рахмет. Ойлаймын, биыл ғана байдым. Бұған менде 20 пакет шықты. 20 свет шықты менде. Мынау пісейін мен. Мынау мен келгенге пісіп қояды. Пио, саған падайық. Ай, тимей қойды. Жұмыртқан тидің бе? Жоқ, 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 жоқ. Қандай ойын бұл ма? Бұл үйде не істейсің? Не істейсің, не істейсің? Жүйе, тонама кет менің үйімді. Ай, сен үйде де өліп қалдың. Тонама мені. Кетпей. Кетпей, пио. Ой, кешір, ақай барып қалдым. Мен ол. Мәқ. Ай. Кет, жақтаға барайық. Менде кирка, кирка бар ғой, үйге барып көрейін. Сен өзің үйіңнен киркаңды әкел. Сүй көрмей сүй. Мен еме киіп жаттай пішейін. Пісіріп жіберейін осы сәттерді. Пио, мен шахтаға түсіп кеттім. Күтті мені. Күтпей кетіп қайдым кеше. Әйтпесе палкамен ұрам. Ұйма, ұйма, ұйма. Қорқып қалдың ба? Мен сені жай ойнағам. Ха-ха-ха. Ай. Құмды қолыммен сындырам, құм жұмсақ. Құм жұмсақ қой, иә, Пио? Иә, құм жұмсақ. Тастай болса Нурик. қатты. Ау. Менде сенде ет бар ма? Ет, ет мә, бейге. Не жандыр? Үйде екен, күтеді. Үйге барып келейін. Ой, түн болып кетті, Пио, үйге қайтайық. Пио, Пио, Пио. Түн болды ма? Түн болыпты. Қазір мен ұйықтайын. Үйге барып. Үйіңе бай, Пио, сен. Мен де өз үйіме барамын. Сосын келгенде саған тамақ беремін. Ой. Нурик. Ау. Шығатын еді, а, мына жерде. Мен саған бұл тамақ берейін ба? Жоқ, керек емес. Ертең бересің. Иә, ертең неше тамақ берейін? Екеу. Жарайды. Ұйықтайық. Ах, таң атты. Пиоға барайын енді мен. Пио, кеттік жақтаға. Пио. Ана Пио әлі ұйықтап жатыр ғой. Е, маубаш, Пио, маубаш. Мен саған тамақ берейін деп келсем, ана жақтаға мен сені кейдім атсам, әне лақ жейдім. Жаңбыр жауып тұр далада. Қорықпашы. Неден қорқақсың? Мә, Пио, саған сен төсек жасап аюға жүн көмектеседі ғой. Мә, жүн. Рахмет. Енді сенде тойықтай үш жүн ба? Иә, үш жүн. Қайдан білдің? Өтек айтты саған. Енді маған угольдер қажет, менде уголь аз қалды. Баған саған бүйе бүйгем. Кетті бұнда. Тамақ бейін бояма, ана тамақ жете ма? Болады, болады. Қарным тойып тұр. Анау тауық қой. Сен жақта жүрген тауық дейді, өтегім. Железо таптың ба? Жоқ. Железо деген анандай, ана сарысы бар ма? Жоқ, сарысы. Кішкене сары сияқты түс бар. На, жай. А, сай деген зойта ғой, иә? Иә, сары деген ол золото. Железо таппай жатырмын мен. Ал көк ол алмаз. Ко, ең әдемі мықтысы не? Ең мықтысы алмаз. А, алмаз тапсам маған бөлісеміз, иә? Егер кім табады, сол алады. Жарайды. Мен тапсам, сен, мен аламын, ал сен тапсаң, сен аласың. Уголь табайын, дайында уголь екен. Қайнаған. Қайным ашып кетсін, жұмыс істей берейін, сосын үйге барып қайным той деп аламын. Кет, Пио, аналар менікі. Ана четтегі ел сынды сен. Четтегі ел сынды, Пио. Мен басқа жерге барып сындырамын. Жарайды. Кетсе, Пио. Пио. Менде көп угли бойды, Пио. Менде сенен көп уголь. Енді ана угольдерді ала бер маған, қашты емес. Сындыра беремін маған. Менде көп уголь. Жоқ, мынаны сен ая сал. Саған тегін. Мына жақ тіпті қаяңғы екен, иә, Пио? Иә, ол жақ. Бұл қаяңғы екен. Сондықтан мен себет қоя беремін. О, қайтадан көмей табайын, көмей. Пио, қажет пе саған? Иә, маған қажет. Мына жерде, міне, не, не, көйдің ба? Не, көрдім, көрдім. Айбай. Сен шығып кетсең десем, мен ала алмай қаламын. Ал, кеттім мен. Өзің айбай. Пио, кикам, қойды. Мен үйге қайттым. Пио, менімен байкеш. Қойқам мен, қойқам ана жақта. Жолдан зомбилер шығып кетті, қорқасың ба? Иә. Қай жақ, қай жақтан шығамыз? Мен артта жүрсің қазір. Да, мен Көйдім, көйдім, көйдім. Кет өлсем, барасың үйге? Иә, даяда жаңбыр жауып кеткен. Пауза қой, кейін түсті. Пио, мен жаңбыр жаусын күтіп тұрмын. Жаңбыр басылды. Неге тамақ ішіп алайын. Сосын мен анандай кика жасап аламын. Кика жасауды ұмытқан жоқпын. Нубик, мен шахтадан шығамын. Неге? Сол, жаршап кеттім. Жай. Жерден шығады еді. Ну, лабиринт болып кетті. Иә, мен де жаңа адасқайдым. Сосын тауайын. Осылай. Менде көп тас болды. Хо, деп жатыр. Мен ертең байға ойлап кетейік, Нубик. Ой, Пио, Пио, Нубик деймін ғой, Пио. Балаға ойлайын ба? Балаға ойлайық, сен кебайтын көрсетші. Мен әлі кіре салған жоқпын. Пио, көмектес. Пио, мен не істеп үйрендім? Жүзіп үйрендім. Кеттік, ана жақтағы суға жүзейік. Мен жүзіп үйрендім ғой, жаңа біте үйрендім. Мен не істейін деп тұрмын. Сондығыңды қарайын. О, әдемі жаттай ғой сенде, менікінен. Жаман жаттар екен. Не кім? Нубик, менде осындай төсек бар. Мә, Пио. Ха-ха. Әне. Секіре алмайсың ғой. Менікінді де секіре алмайсың. Бірақ мен кеттім. Суға жүзіп үйренемін. Кеттік, жүзейік. А, Пио, осы суға мен бірінші бір байға ойлап алайын. Ой, ашқа лақтырмаппын ғой мен. Хе. О, ашқа лақтырдым. Мен болсам жүзем. О, ашқа аяқтайын. Пио, сен маған қайық жасап беруді үйретесің ба? Мен қайық жасау білемін. О, бірақ оны әлі жасамайық. Ол қажет бол, қажет жерде ғана істейік. Иә, Пио? Пио, сен кәдімгі жүзгішсің ғой. О, маған бейне келді. Пио, мен жүзіп тұрмын ба, қаяш? Мен батып қоям. Акула жүзесің суда. Пио, мен батып қоям, көмектес. Қайдасың? Қайдасың? Пио, жүзіп үйрендім, қая? Қая? Жүзіп үйрендің ба? Ух, сендегі жүзу дегенді. Жүзу деген осындай екен ғой, иә, мен бату деп ойлағам. Әдемі шығар. Мен тез жүзіп үйрендім. Қая? Ана жерде акула жүр, қаш. Акуя, акуя. Енді кімге қызығынайық? Мен айтма, шешемді қиздей байын. Нубик, сен мына жерде балық аулай тұр, мен бір үйге барып бірдеңе алып келемін. Немене? Бірдеңе алып келемін өзі. Сен там де отыр. Мен байық ойлаймын. О, байық. О, мынандай байық шықты. Мынау қандай байық? Пио? Егеш, Пио. Қасыма кеш. Жоқ, сен қазір өзі аулай бер, мен келіп алып айтамын. Иә. О, мен бойды үш байық менде бояды, иә? Пио, саған жаңа семіз баяғым сенем саған. Адашқайдым, адашқайдым. Нубик, бері орнынан қозғалма. Мен сені тауып аламын. О, койдым, койдым, мынау ағаш. Мен ана не істейтін жаққа кетіп қалыппын, ағаштың дейтін жаққа. Кейдім. Нубик, мен сенің жанында жүрмін. Нубик. Мә, Нубик саған. Ой, Нубик деймін ғой. Пио, Пио, саған зат сыйларым. Әдемі зат, иә? Кеттік, Нубик. Бәрі далаға шығайық. Мен оған дейін сен ана үйде отыра тұр, мен ана жаққа барып тосын тез. Менде өте әдемі зат жоқ. Тосын тез. Маған ляпата қажет, ляпата. Ей, мен саған маған ляпата беріп едің ғой, ляпатам қайда? Сен үйде отыра тұршы, Нубик. Қойшы маған ляпатам, бей. Жарайды. Там менің үйіңе қайтасың ғой, иә? А, сундугыңнан тауып. А, менің сундугымнан ба? Иә. Өз сундугыңнан тауып ляпатамды. Ой, түн болып барады, сонда да сындиып аю қажет, үйге үйге мен мыналарды, мыналар не? Мен мынау менің құмым, мынандай сары құм ұнайды маған. Пио, маған терезе жасап берші, терезе. Пио, мына сары құмдарда не екен ғой, Пио? Мынаны қара, мынау жататын жер. О, әдемі. Маған енді не қой? Кеш, кеш болып барады, үйге Иә, қайтайық. иә. Нубик, сау бол. Сау бой, Пио. Жақсы түс көр. Түс көр. Сен де жақсы түс көр. Басым. Пио, мен мынау, мен жаңа ғана пісірдім. Мынау не? Пауза қойып ұстай. Пио? Ау. Мынандай заттай немене мен осындай. Мынандай сайығымдай иә, пешке қой күйдіргем. Мынандай не шығып келді? Мынау мен терезе жасауға боя ма? Мынау, мынау не? Қай, яқтиям. Мынау мен терезе жасауға боя ма? Нубик, мынау терезе ғой. Мә, молодец. Жоқ, мына көп терезеге айнайды. Жай жақ. Ja, айналып берші көп терезеге. Көп терезеге айналдыра аламын. Айнайды көп терезеге. Сенде 16 терезе бар. Неден көп? Әкей. Мен сен, мен терезелерді мына. Нұрбек, берген. Не осы жерге? Қар, мен тереземді қойып сен. Мына жоқ қой. Жаңбыр неге жауа береді? Иә, көп жауды бағанадан бері. Сенің үйің әдемі екен. Кімнің? Сенің. Мен Пио. пио. Қалған терезелерді маған берші. Мен үйіме де терезе салып алайын. Қош. Жай қай, биядан кейін берем. Әкел. Қай, қанша сүттағы бүйекті алып қояйын. А, алып мә пио. Нұрбек, Ау. мына жаңбыр басылғанға дейін екеуміз үйде отырып тұрайық, иә? Пио, сен ұйықта қой, ұйықтайық екеуміз. Жарайды. Оған дейін жаусын. Ұйықтайық екеуміз. Без мызғымайшы. Мызғымайды екен. Неге мызғымайсың? Ұйқым келіп жоқ. Байыр же бай. Ох, бай. Байыр жедім, қайын той кетті. Пио, сен ағаш бей ма? Бағана саған ағаш бей бердім ғой, беш маған. Қай ағаш менде бар? 20 ағаш беш, 20 ағаш. 20? Иә. 27. Бірақ бір салайын, иә? 5, 5. Әкей, әкей, мен саған терезе бердім ғой, тез тез әкей. Пио, сен осы 27 ағашқа маған не жасап берші? Не? Ойындықпен андай стой. Стой жасап берші, стой. Стой. Андай, андай адамдар шай ішуші еді ғой, сондай жасап берші. Е, жарайды, жарайды, әкел. Әне, әне, лақ дедің ғой, әне. Төсектің артында. Иә, Әке иә. салмайсың ба, мен алып, лақтырып алып жүргенше. Пионың төсегін ұя кетеміз да. Пи, пи. Пи, жа, ұяма қойшы досым ғой. Жа. Пио, Ау, төсегің күшті екен. Рахмет. Бойдың ба жасап? Е, болдым. Ағаштар асып қалса маған берші. Қазір бір кеттік. Маған берші, маған берші, өзім қоямын, өзім қоямын. Жоқ, мен әдемі қылып істеп беремін. Жарайды. Жоқ, ол жерге емес, ол жерге емес. Қай жерге? Сындыршы қойма, ойып қояды мен. А, мен күтетін, мен тапа алмайсың деп. Мә, мә. Мына терезенің айдына. Маған берші, мен өзім жасай салайыншы, пио. Пио деймін. Мына терезенің алдына ма? Жоқ, өзім жасаймын, әкел. Мә. Әкел, асқан ағаштарды табай. Асқан ағаштарға мен жасайыншы. Ойындық жоқ па? Ойындық міне. Жоқ, асқан ағаштарға өзім жасабай. О, пио, бүгін мен мына үйімнің төбесін екі етемін, әйтпесе бар ғой, мына мен ойындыққа өте алмай басым соғып қоя беремін. Жарайды. Мә, пио, саған. Жетпей қалсам, мә, ойбай, күтеді. Мә. Пио, ұйықта көш. А, тоқта. Жаңбыр тоқтағанын күтейін. Ой, түн бойы күтейін мен түсті. Өйткені қайным ашуға тіле дейді ғой. Түн бойы пиоға байтейші. Қаян қой. Пио, тук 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 тук, пио. Тук тук. Ой, түн тук тук. Пио, ұйықта, мен де ұйықтаймын, қай түн? Мен түн ортасында 4-те келіп тұрмын. Аяқшы балам өзі. Ана немендік мен айтына боқ жабы. Қай мен оям. Кешсен неге мен боқтайдың артынан? Қайтып боқтадым мен. Неше мен айқаш дедің ғой? Айқаш Кетіп деген жоқпын. айтқанда айқаш дедің. Жоқ, оны тауық дейтін, алдында маған қауіп дескен. Сол айқаш ба, түн ортасында келіп маған сөйтіп айтқан. Сол жынды күнде келетін ғой түнде. Жай кешем бұл жоқ. Нұрбек, берген. Суға түсейік. Мен Үйім төбесін үлкейтпесем, ана ойындыққа басым соғып аяп ем төбеге. Жасыл адам жүр судың ішінде. Ау. Жасыл адам жүр судың ішінде. Соны өйтіп сен. Мен жасыл адам берген. Өлтір. Осы биікте қоямыз. Сау, адам. Осы жерге қоямыз. Жасыл адам. Осы. Не сияқты жүзе аласың ба? Биікте үстіндеміз. Жүзе аласың ба? Не сияқты жүзе аласың ба? Ей, жасыл адам, не сияқты жүзе аласың ба? Ей, мен бақпадым. Сәлем. Үйімнің, пио мен үйімнің төбесін бұзып жатырмын, пио. Сен кім керек па, ну? Менде көп, менде 2 штак. 5 штак екен ғой, 2 штак емес. Пио маған төрт анандай өсіп кететін ағаштан төртеу беш. А? Өсіп кететін ағаштан төртеу беш. Жай, төртеу. Бағана. Өсіп кететін ағаштан. Ой? А, қазір кім? Нубик. Сындырып. Сындырып төртеу әкеп беш. Ана же паук, паук, паук. Мен мына ішіп алған күнде келе береді маған. Күн мирас, мирас. Жоқ болып анандай сөйлемейді. Жоқ, ол саған сөйлемейтін сияқты көрінеді, маған бірақ сөйлейді. А. Не дедің? Ну, а, иә, сен төрт ағаш дедің ғой, иә? Иә, төрт өсіп кететін ағаштан. Нубик, сен төбесін ұзартам деп үйіңді бұзып тастадың ғой? Ұзайтам деген жоқпын. Үлкейтем дедің, иә. Иә, үлкейтем дедім. Мә. Мә. Әкей. Жоқ, мынандай емес. Қандай? Анандай, мынандай менің ағаш үйімнің шет бұрыштайында тұй ғой, сондайдан төртеу беш, төртеу. Е, айтпайсың ба? Ол өспейді ғой ондай ағаш. Мен оны ойлағанмын. Нубик. Не, пио? Сенде тамақ бар ма? Қош, білмеймін, сен көп бейдім ғой, сосын төртінші тамағын бейдім. Мен саған көп нәрсе үйреттім ғой мен. Мен саған көп сүттер бердім ғой. Неше тамақ бейдім? Екеу бір. Жарайды, көп. Онда сен маған қайыр жасап бей. Ха? Қайыр жасап бей. Жарайды. Күтеді. Мә. Мә. Сен маған қайыр жасап бересің ғой? Мә, 2 тамақ. Ой, мындай емес. Андағы жарайды мынау. Немене, онда мынау немене? Тамақ емес пе? Андағы зомбидің жаман еті. Күтеді. Мә. Мә, пио. Бақтар. Охо. Мынандайдан көп, мынау көп. Тез қайын тойын жет, той жет. Білесің бе? Тез қайын той жет мынау. Рахмет, Нубик саған. Қарным аш тұрып еді, мен адам аңнан кеттім. Қылыш өзіме қылыш алып, қалың адам зомбиларды өлтіріп. Пио, сен қайда кеттің? Мен үйіндемін. Үйіндесің бе? Е. Берген тауық, сені өлтірем. Сенім қой, сені өлтірсем бола ма? Скелет? Иә. Берген сен. Я. Ай, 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 оқылды. Молодец. Маған құтырмай өле қалмас еді оны. Ойбай, мына биік қойып кеттім. Сен маған қайғы жасап беремін дегенсің, пио. Не болды күйіп, Пио? Я потом ем қаш. Пио, Пио. Ау. Мен үйімнің түбін аяқта қайдым. Нурик, маған берші. Немене? Бергіш. Қазір кием. Үйімнің төбесін аяқтап тастайшы. Сенде қылыш бар ғой, иә? Бес жоқ. А, бай. Ана меч па? Иә. Екеуміз Иә. барып ана скелет өлтірші, ана суда тұр, мен оған қорқамын. Қазір. Мен оны мына үйімнің төбесін аяқтап тастайын. Мына үйдің- Пио, саған әдемі зат подарок етем. Мен саған қайыр жасай берейін ба? Иә, қайыр жасай. Ата, сенен де ағаш бар ма? Ағаш қаяма, қаяма. Ай, Мә, Пио, саған әдемі зат дейіп ем. Менде де ағаш жоқ. Мә, әдемі зат дейіп едім. Ашаш, Пио, әп, егенжім. Жарайды, жарайды, алдым. Кеттік мен, өзім бір тамақ жеп. Менде кім? Ой, ей, маған биік блок берші, ана жерге, ана жерге қоя салшы, бір құмды, ана жерге бір құмды қоя салшы. Қойдым. О, майды, рахмет. Мына жерге енді мен чай ішіп отырамын, иә? Екеуміз осында кейде чай ішіп отырамыз. Менің үйім әдемі. Кеттік, Пио. Ну, кеттік. Ал. Екеуміз барып, ана мені өлтіріп кеттік. Қылышын алдың ғой, иә? Алдым, алдым. Кеттік ал. Менің артымнан жүр. Ана Пио, мен сені қатты жүгем, қая, осы кетем, қая. Не қая? Ана екі Бағана маған атқан, бағана маған атқан, мә, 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 мә. Ай, ай, о, өлтіріп жаппын мен. Өлтірдің, молодец. Мына жерін жояспиш, маған жояспиш. О, тауық. Жүр, тауық. Мә, Пио, саған заттай берем. Ой, қалай тоқта? Өлді. Мә, Пио. Әдемі заттай қойдым ба? Эй, Мә, ой. мә. Бүйдім, әдемі заттай. Кетті, ана жерде сиырды өлтіруге көмектесші. Қане, әне. О, тауық, тауық. Ой, аяғын сиыр. Нурик, тауықты өлтіріп ал. Жоқ, сен маған көз берші енді, көз жасын. Көзасын? Иә, көз маған берші. Ой, кеші. Ай. Мені, мені, ой, рахмет, мені. Сен маған етін берші. Айтқа, менде еті жоқ. Сенде ғой, мен артқа қарап тұрамын, ұр көтімнен. Ішеш мен, Пио. Мен сені едім ғой. Мә. Ей, О, күйт деген қажет. Ура! Мен еніп алдым ғой, Пио. Енді суға сүңгимін. Қара. Кеттік. Мен саған қайыр жасауды үйретемін. Пио, Анандай ағаштардан сындырып әкел маған. Анандай ағаштардан көп сындырып әкел. қош, менің тапойым жоқ, қойым ұят. Е, менде меч бар ғой, мечпен ана ішем, қойым аумен. Иә. Мешітпен сындыр. Неше, екеу жете ма? Екеу жоқ, екеу жетпейді. Үшеу. Оның маған неше керек өзі? Жетеді. Бесеу де екен, бесеу. Төртеу жетеді, мен анда анам айтқан маған төртеу жетеді деп. Жарайды. Пауза қояйын десе. Пио, әкеле жатыр. Түн бойы, түн бойы жатыр. Ей, ақтайма менің үйімді. Ақтарып жатқан жоқпын. Ақтайып жатсың. Мен сенде не бар екенін қарап жатырмын. Мына не ағаш бар екен. Мен ағаш әкеле жатырмын. Мә. Сундугымды қоя бер. Мә. Е, маған, маған киім жасап берші, Пио. Маған. Қазір жасап беремін. Мә, ұйықтайдым. Мен ұйықтап жасатайын. Иә, сен маған жасап бер. Маған бердің ба? Жасап бер, мен чек. Бәрі көзім ілініп кетті және. Маған лақтыр. Әкел. Е, саған лақтырмаймын ол. Тосын деп болады. Ертең, ертең, ертең сундукташы, сол кезде болады. Жарайды. Ой, мына, мен саған мынандайды киім жасап бер дедім ғой. Маған жаңа кожасын бердің ғой. Соған киім жасап берші дедім ғой. Маған бас киім жасап берші, бас киім. Бас киім сол кезде ана жаңбыр жауғандағы бар ғой, маған кедергі жасамайтын болып жаңбыр. Мен бердім, әне жатыр. Рахмет. Сундукташы ғой, ертең ашықтың ба? Мхм. Ертең күн ыстық болады ғой, Иә. сол кезде екен Ұйықта. Пио ұйықта, мен ұйықтадым. Сау бол.